мемлекеттік қызметке сіз қай уақытта келгенсіз? Неге мемлекеттік қызметте жүрсіз? Неге жеке кәсіпкер емессіз? Ең басында ойымда болмаған әрине де. Ол тағдырдың өзі алып барады ғой. Мектепті аяқтаған соң әскерде болдым. Бірқатар түрлі жұмыс жасадым. Сен әскерден келгеннен кейін жоғары білім алу мақсатында қазіргі Мұхтар Әуезов деп аталады университет. Кезінде соған түскен. Оны аяқтап аспирантураға барған. Сөйтіп Мәскеуде оқып жүрген кезінде тарағандықтан алғашқы ахуал өзгере бастады. Сөйтіп коммерциямды айналысқан кез болды. Елбасымыз өзінің шешімімен ұлттық мемлекеттік басқару жоғары мектебін ашқан. Ашылған екен мен сол жерге құжатымды тапсырып аспирант ретінде сөйтіп қабылданған. Ал сол кезде ең бірінші мәрте мен есту бастағандығым мемлекет қызмет деген, басқару деген, бірге оқыған азаматтардың арасында бүгінгі таңда танымал адамдар бар. Сөйтіп соны аяқтаған екен Шымкент қаласына түбінде келіп алғаш қадамдар сол кезде бастадым. Қала әкімдігінде алғаш кезде әрине өте оңай емес еді. Үй жай деген мәселесі, айлығы төмен тұғын. Бірақ бұл жерде сол кездегі жасыма лайықты бір қызығушылық болды. Іздендік. Тұратын жері болмағандығымен ол жердегі мына творчестволық бір атмосфера болған. Сол бізді алып кетті. Бірте бірте қызығып еліміз дамыған сайын мемлекет қызмет саласы күшейіп әлемге танымал болып бүгінгі таңда бүкіл әлем мойындап отыр ғой. Сөйтіп бұл салада өзіңіз білетіндей баяғыда болашақ бағдарламасы ашылып жан жақтан жастар келіп шетелді оқып барып келетіндер бар. Енді үйренетін нәрсе өте көп болды. Үйреніп қалып сол келе жатырмыз. Сол кезде тек қана мемлекет қызмет саласында шүкір мінекей бәрі жетістік, бәрі амандық осы мемлекет саласына байланысты. Ең бастығы еліміздегі саясатқа байланысты болып шықты. Бұл жерде үлкен мектеп. Талай адам енді бизнеске де баратындар бар, бизнестен де келетіндер бар. Жалпы бұл жерде өте терең бір әлем. Мемлекеттік қызметке сізді тағдыр айдап келді. Егер де қайтадан таңда десе, қайтадан осы саланы таңдайсыз? Өкінбейтінемін. Тағдырдың қолында ғой енді, әр адамның не болса да бүгінгі таңда мен осы жасыма қарай айтқанда ол тағдырға байланысты көп нәрсе. А бірақ ниет, ниет. Мені осы мемлекеттік қызмет саласына итермелейді. Еліміздің үшінші мегаполисінде мемлекеттік қызметкерлердің саны қанша және оларға қандай жағдай жасалып жатыр? Бүгінгі таңда 2000-нан сәл көптеу қызметкер бар Шымкент қаласында. Оны екі топқа бөлсе болады. Бір бөлігі ол жергілікті бюджеттен айлығын алатын. Былай айтқанда көпшілікке түсінікті болу үшін акимат. Ал енді бізде республикалық бюджеттен айлық алатын қызметкерлер бар. Олар анау Нұр Сұлтан қаласындағы бірқатар орталық мекемелердің енді аумақтық департаменттері. Басқа бөлігін құрайтын солар бәрі Шымкент қаласында жұмыс жасайды. Енді қызметкерлерге қандай жағдай жасалынып жатқанын айтардың алдында бір ойды айтқым келеді. Қандай бір мемлекет болмаса да әлемдегі де сол әр мемлекеттің амандығы ең басты мемлекет қызметшілеріне байланысты. Талай жағдайда. Бәрі азаматтарға да байланысты ғой, бірақ демек талай жағдайда мемлекет қызметке байланысты, өйткені ол билігі бар сала шешім қабылдайды. Азаматтар үміттеніп талай бір жасқа қолын жеткізгісі келеді ғой. Сол кезде қалай ма қаламай ма, қалай болса да сол биліктің өкіліне баруға міндетті, мәжбүр. Мемлекет қызметкердің жағдайын жасау деген ол нақты тікелей тек қана оныкі емес. Сен жұмысыңда белсенді түрінде күшің бәрін салып міндеттеріңді адал түрінде атқар деген ойымен жасалынатын жағдай. Сонда былай алсақ, ары қарай түнде ол біздің азаматтардың өздерінің заңдылық мүдделеріне қол жеткізуге тікелей ықпалы бар дүниеде. Біріншіден айлықтар тұрақты, ешқашан да кешігеді деген нәрсе жоқ. Оның үстінен осы ақыр кезге дейін коронавирус пандемияға дейін мысалға да қызметкердің айлығы коммерция саласына алатын болсақ төмен еді. Төмендеу. Сол себептен айлық тек қана қызыл қып қызыл айлықты алатын болса адам таңдауы мүмкіндігі болатын болса қойшы қайтемін айлығы төмен қойды бармай қоятын жағдай болатын. Қызметкерлер мысалға жыл сайынғы демалысқа шығатын болатын болса қосымша сыйақы алады екі айлық мөлшерінде. Лауазымға жүктелген функцияның ауырлығында есепке алынған. Сол себептен қазір
жұмысы көптеу болған лауазымдағы адамдар әлі көптеу болады. Шымкент қаласына алатын болсақ, мысалы, екі есе өскен жағдай болды. Мемлекеттік қызметке кіру үшін, тест тапсыру үшін қаражат керек деп жатады. Неге осындай мәселе көтеріледі деп ойлайсыз? Неге осындайға тосқауыл жоқ? Жасыратын ішінбесі жоқ. Алғашқы кездерде сонда аса күшті әңгіме болады, көп әңгіме болатын да, көп әңгіме. Ал қазір бірте-бірте оған жүйе түрінде шектеу қойып тастаған. Көп жағдайда ол тек қана қызметке байланысты емес, жалпы мы ғай көшеде көлік болсын, емхана болсын, мектеп болсын жүріп жатқан әңгіме ғой. Таусылмайтын әңгіме. Тіпті озғы талай мемлекет шет мемлекеттерде болған, сол жерде ол әңгіме бар. Сөзсіз. Сосын бұған байланысты үлкен республикамыз үлкен жұмыс жүруде. Бір фактын алады да езбес көбейтіп жібереді мысалға. Ал қазір уже баяғыдай емес, оның үстінен айтайын да, айтайын. Нағыз ниеттеніп ізденген адамдарға толық мүмкіндік жасалып болған. Қазір тестілер жеңілдеткен тестілер. Талай жағдайда тест тапсырылмайды да. Кезінде мысалға бос лауазым пайда болды ма, барам деген адам барып тест тапсыруға мәжбүр еді. Қазір жағдайда қызметкер болса, ол тест тапсырмайды. Өйткені мақсат, тесттің мақсаты неде? Сырттан келсе, оны ешкім танымайды ғой. Жүйе білмейді. Енді білу мақсатында бір емтихан тапсыру керек қой. Сонымен жаңағы тест тапсырған кезде, мынау заңды мынау деңгейде біледі екен деген сәл болса да көрініс пайда болады. Ал қазіргі жағдайда қызметкер тапсырмайды, кезінде қызметкер тапсыратын. Енді ол бірді, екіншісі баяғыда мысалға тестті өткізе алмаса, үш айдан кейін өткізеді. Мен оны бір айға түсірген. Қазір жарты айдан кейін қайтадан тапсырса болады. Оны сен жеңілдету мақсатында біз алдық та өзіміздің сайтымыз бар, мемқызмет.кз деп, осы Шымкенттегі департаменттің. Оның ішіне де біз үйренетін тесттерді салып қойдық. Расында да ниет білдіріп отқан азаматтар өзінің ұялы телефонын аударып алып, қосымша ретінде. Қалаған жерінде интернет болса да болмаса да бар үйрене берсе де болады. Түрлі жеңілдіктер жасалынып жатыр. Өте алмаған адамның айтатын сөзі болады талай жағдайда. Мемлекеттік қызметке қызығатындар көбейген ба, әлде азайған ба соңғы жылдары сұрақ қарайтын болсаңыз? Соңғы жылдары, иә, көбейіп жатыр. Оның дәлел көрсеткіштері бізде таза ауысымдылық деген бір индикатор бар. Ол не деген, егер де қызметші жаңағы жұмысын жасап жүріп кетіп қалса жұмыстан, қазір есепке алмады. Кезінде осыдан мен айтып отырмын ғой, баяғы 2000 жылы қазақстандық модель енгізілгеннен бері жұмыс істеп жүрмін ғой, одан бұрын жұмыс істеп жүрмін да. Сол кездерде егер де бір басшы келсе жұмысқа, сол мекеменің кемінде жарты қызметші жұмыстан кеткен жағдайда таңғалатын кез емес еді. Әкім командасымен деген ол жасаймыз. Иә, байдан, иә. Енді соны жүйелі түрінде қолға алуды да жүйелі түрінде. Өйткені жалпы республика бойынша біздің айтып отқан мемлекет қызмет салатын алатын болсақ, 90 мың 100 мың арасындағы саны сол, соған жуық та. Енді әкім өзім бірге адам алып келе алмайды дегенге қарсы жасалған, сол жерде жұмыс істеп жатқан адамдардың жұмыс істеңіз деген нәрсе бар. Ал ақыр кезде президент әкімшілігі тіпті шектеу қойып қойған. Мысалға қызметкерлердің санынан 7%-ға жуық, 7%-дан төмен қызметші жұмыстан кетпеу керек деген. Жұмысты сөйтіп ұйымдастыру керек деген да. Кетпейсің деп тұра алмайды ғой. Қызметші жақсы жерден кетпейді ғой мысалға. Шымкент қаласында бүгінгі таңда 3%-дан төмен. Сол көрсеткішті осы уақытқа, осы жылда, ағымдағы жылға алатын болсақ сондай. Өйткені оның үстінен бір лауазымға бір екінші көрсеткіш ол конкурс жайлаған кезде неше адам қатысып жатыр. Қызығушылық қой. Ол да көрсеткіш 2-3 есе жоғарылаған. Үлкен айлық жоғарылады ғой. Сөйткен оның үстінен тұрақты, оның үстінен мемлекеттің тарапынан жастарға, баса қызметшілер, көп істеген қызметшілерге жағы тұруға пәтер бөлінуде көрсетілген. Тиімдер өте көп, ол ана коммерциямен айналысамайды мысалға. Басқа оның жағы қаржы табатын жолына шек қойылған. Мен қазір таңда да қалаған адам алатын смартфонын түсіріп алады. Көрдіңдер ма, тойда жүр дейді. Көрдіңдер ма, қолында шарап ұстап тұр дейді. Болды, ол сондай жағдай болса, одан сұрауы келеді оған. Сөйте тұрып 5-10 жыл істеп жатқандар мысалы ертең қиналып қалады ғой. Ал неғұрлым адам көп істесе, солғұрлым ол үйреніп қалады сол салаға. Одан басқа нәрсенің қолынан да келмеуі мүмкін. Оның үстінен егер де қызметтен бірқатар себептер бар, сол себептермен кетсе, ол анау жауапкершілікке тартылған жағдайда оған ескі жабылады. Оның үстінен қызметкер болған екен, қызметкерді бәрі қадағалап отырады. Не істеді, қайдан шықты, қайда барды дегенді
оның олды құпия емес, мен тады бір жеңілдікке келіп отырмыз, есіме түсіп отыр. Қызметтің саласын емес, басқа жерде істеп отқан адамға жұмысың қайда деп сұрайды да, мысалға, лайықты. А бұл жерде қызмет. Қызмет деген жұмыс дегеннің айырмашылығы бар ғой. Бұл жерде қызмет болған екен, бұл солдат ретінде. Бұл тапсырманы орындау міндетті. Сонымен талай жағдайда ақыр кезге дейін қалтасы кеткен дүние бар, қызметкер күні-түні жұмыста. Кей кезде жастардың давлениесі өсіп кететін жағдай болатын. Өйткені ойбай мынаны істеу керек, ой мынаны істеу керек, мынаны істеу керек, жан жақтан келеді ғой сынаушылар. Бұл жер қыр көп қой. Жақтан бір қатар көп балалы әйелдер келеді. Яғни басқа біреу менің әкімім жер бер, басқа деп опыр-топыр болып тұрады. Оның бәрін қызметші отыру керек, жазып-жазып жұмыс уақытында заңның белгілеген кезінде жүрсін деген тек қана. Соны қадағаласыңдар деп бізге ол да түсті. Көрдіңіз бе? Өйткені қызметкер ол біреудің баласы, біреудің туысқаны, бәріміздің арамызда бір таныс қызметкер. Оның да бала, иә, оның да жеке өмір керек. Сонымен енді оның бәрі мүмкін болып жатқандығы, біз оны қадағалап отырамыз қазір ақыр кездерде, ақыр 3-4 жылдың ішінде. Өйткені уже мынау бұл саланың деңгейі жоғарылады. Әли Амантайұлы, мемлекеттік қызметкерлердің мерекесі қарсаңында сіздің айтар тілегіңіз болса, және қызметшілер, тыңдап отырған қызметшілерге айтар кеңесіңіз болса, мархабат. Ниетіңіз таза болса қызметке, соғұрлым сіздің карьераңыз тұрақты болады, деп айтайын дегендігім. Таза адал, өйткені аққа құдай жақ, көзге көрінеді, кім неге ниеттеніп тұрғандығы деп. Қазір таңда неге қызметші тест тапсырмайды? Неге қызметші емес үміткер тест тапсыру керек, а қызметші неге тест тапсырмайды? Өйткені қазіргі елбасымыздың қабылдаған саясатының арқасында біздің қызметіміз мансапты модельдейді ғой, ол не деген? Тіпті қызметке келдіңіз ба, бір жылы жұмыс істедіңіз ба, сіз туралы уже сіз белгілісіз. Жүйе сондай, жыл сайын бағалаудан өтеді. Сонымен қызметкерді біліп отырады. Басқа бір мекемеден басқа мекемеге барамын деген ой болатын болса, құжаттарын тапсырған кезде сол құжаттан көрініп тұрады. Осы уақытқа дейін жұмысын қалай жасаған, не істеген, қалай жүрген, онысын телефонды алып сұраса да болады. Сол себептен бұл жерде сіздің абыройыңыз, сіздің негізгі ниетіңіз белгілі. Қайда, қандай сала болса да, егер де ол кәсібілі, адалды жұмысын білетін болатын болса, таза ниеттенетін болатын болса, әрқашан да жол ашық. Сол себептен менің сендерге, жастарға, мені жасым деп қоя көрсе, жастарға енді менің өзімде бәрі көзімнің алдында да. Сіздің де енді жасыңыз бір талай қалды. Жетіп алдым, құдайға шүкір, мен 60-тамын қазір. Ана келдім, көрдіңіз ба? Өмір зымырап кетеді. Өмір зымырағанда айтады ғой, сағат жүрсе өмір ұшады дейді да. Сол себептен мына 20-30 жыл қалай өтіп кеткенде байқамай қалдым да. Бірақ бәрі көзімнің алдында. Құдайға шүкір, мысалға деп ойлаймын, талай нәрсені бағалап, мені лауазымнан жоғарылатқанның негізінде мойнымызға жүктеген тапсырманың бәрін адал түрінде жасауға тырысқанбыз. Ең қымбатты капитал ол адамның өзінің аты, оның абыройы атында. Ал атты жағы оның қол жеткішін біраз жыл пәлелдеу керек. Түрлі нәрсе болады, анауысы болады, мынауысы болады дегендей. Осы мемлекеттік қызмет саласы күрделі, оңай емес. Оның адамдардың қызығатын жері бар деп та түбінде бәрін қазанға салсаң оның фундаменті жаңағы ниет таза болу керек и оның үстінен кәсібилі болу керек қызметкер кәсібилі болу керек оның үстінен тағы айтайын мынау қазіргі жасап жатқан заңның ерекшелігі өмір бақи ондай болған емес ол жаңалық дүниеге келіп отқандығы бір 5 жылдай болды ондай оның алдында болған емес біліктілік деген бір түсінік енген біліктілік былай айтқанда қасиет алдында ол заңдық оның сөз жоқ тұғын Ал енді қазір тесттен сондай тесттер бар, сол біліктілікті айқындайтын. Адамның бір оншақтыдан артық заңды тесттен өткізіп, сол қасиеттерді анықтайды. Ең басты адамның қасиеті деп, мына мемлекеттік қызмет саласы адамның жеке қасиет қабілетіне адалдығына аса мән береді. Бұл жұмыс, бұл өмірдің бір қыры, бұл еңбек дегендей абыройлы, бірақ күрделі. Оңай емес. Психологиялық бір тұрақтылық керек, жерде денсаулық та керек, дейтін тек қана жақсылық әріптестеріме. Амандық тілегім келеді. Туыстарыңызға, семьяларыңызға, балашыларыңыз бәрін амандық тілегім келеді. Сол амандықтың арқасында құрметті әріптестер жақсылықтан жақсылыққа жете беріңіздер.